Ал осы тұста Ресейде санкция салдарынан 300 ғана ұшақ қалуы мүмкін. Әргелес елде әуе билеттерінің бағасы 400%-ға дейін қымбаттаған. Толырақ Мәскеудегі тілшіміз Индира Бегайдардан білсек. Индира? Индира, Ресей үкіметі бұл мәселені қалай шешпек? Индира? Яшырхан ел үкіметі әуе компанияларға 172 миллиард рубль бөлді. Алайда бұл мәселені түбегейлі шешпеді, өйткені отандық әуе компаниялардың паркіндегі ұшақтардың 90% шетелде тіркелген екен. Санкция салдарынан қазір елде ұшақта оны жөндейтін құрал сайманда жетпей жатыр. И это уже усугубляет проблемы с запчастями. Санкция жағдайды ушықтыра түсті. Ұшаққа қажетті қоймадағы құрал жабдықтар таусылды. Оны өзімізде шығарайық десек технология жоқ. Білікті шетелдік мамандар бізбен жұмыс істегісі келмейді. Әуе компанияларына жүктелген жұмыс артқандықтан сапаға кері әсерін тигізіп жатыр. Ресейлік мамандарды қауіпсіздік мәселесі алаңдатады. Өйткені қаңтардың алғашқы екі аптасында ресейлік авиация саласында 10-нан астам әуе апаты тіркелді. Бұл саладағы қауіпсіздік бағдарламасы да 2000 жылдан бері жаңармаған. Ал мамандардың пікірінше, Ресейде алдағы уақытта әуе апаттарының саны артуы ықтимал. Шерхан,